Құрметті достар, сақ болыңыздар. Жастарымыз өзге мемлекеттің алаяқтарына алданып, арбанып, Ресей Федерациясының түрмесіне тоғытылып жатыр. Қысқаша баяндасақ, қазақстандық 18 бен 25 аралығындағы азаматқа белгісіз нөмірден WhatsApp желісі немесе Telegram арқылы хабарлама келеді. Ол хабарламада азаматқа, көбіне жас балаларға, қомақты табыс табуды ұсынады. Ізін суыту үшін WhatsApp'тағы сілтемені басу арқылы азаматты Telegram каналына өткізіп жібереді. Ол жерде аптасына 500 мың теңгеге дейін табыс таба аласыңдар деп жарнама жасап иландырады. Көбіне онлайн займ алып, белшесінен несиеге батып қалған қазақстандық кейбір азаматтар мұндай ақпаратқа сеніп, түбінде Ресейге жұмысқа баруға келісім береді. Бұл ретте өздерін жұмыс беруші ретінде таныстырған, алдын ала сақтанған алаяқтар қылмыстық топ өзінің түрінде ештеңесін де көрсетпейді. Тек интернет арқылы байланысқа шығып отырады. Ақыры бұл азаматтарға Ресейге билет те алып беріп, шығындарын көтереді. Өз қалтасынан шығындалып жатпаған азаматымыз нем кетіп бара жатыр, ең болмаса жұмыс түрін көріп қайтайын, ұнамаса, кез келген уақытта қайтып кетермін деген оймен жолға да шығады. Өйткені алаяқтар азаматтармен байланысу барысында сіз кез келген уақытта жұмыс ұнамаса, ешбір міндеттемесіз қайтып кете аласыз деп иландырады. Жігіттердің кейбірі ол жаққа ата анасын Астанаға барып келемін, болмаса достарыммен бір жерге бара жатырмын, 3-4 күнде қайтып келеміз деп те алдап кетіп жатқан көрінеді. Алдын ала ұйымдасқан қылмыстық топ Красноярскке келгеннен кейін жігіттерге орналасатын үйінің адресін де Телеграм арқылы жіберіп отырады. Таксимен жүріп тұруы, тамағы, жатағы, бәрінің ақшасын төлеп қояды. Ақыры азаматтар барған үйден болмаса өзге де бір жағдайда олардың қолдарынан, қалтасынан, үйінен есірткі табылып, полициямен сен салынып, түрмеге тоғытылатын көрінеді. Мұндай схема Ресейге келушілердің барлығына бірдей қолданылып жатыр. Маған келген ата аналардың айтуынша, мұндай схеманың құрбаны болғандардың саны бір Красноярск өлкесінің өзінде 100-ге дейін жуықтайды. Есірткі тасымалдау, есірткі сату Ресей Федерациясының қылмыстық кодексінің 30 бабының үшінші тармағына және 228 бір бабының төртінші тармағына сәйкес 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасын көздейді. Осы орайда оларға кінәларыңды мойындасаңдар 7 жыл, ал мойындамасаңдар 10 жылдан астам түрмеде қамаласыңдар деп шарт та қояды. Амалы таусылған жігіттер кінәларын мойнына алып, 7 жылға бас бостандығынан айырылып жатқан көрінеді. Соңынан соттың үкімі шыққаннан кейін бұл жігіттерге Украинаға соғысқа баруды да ұсынады. Егер соғысқа бір жылға барып келсеңдер болды, бостандыққа шығасыңдар деп үгіттеп, кейбіреуін көндіріп те жатқан көрінеді. Көп азаматтарымыз 10 жыл немесе 7 жыл түрмеде отырғанша, осылай бір жыл соғысқа барып қайтуға бел буып, тәуекел етіп жатыр екен. Ең қасіреттісі, бұл бірлі екілі оқиға емес, жаппай белең алып бара жатқандықтан, осындай үндеу тастауға мәжбүрміз. Барлықтарыңыз бір біріңізді осы жағдайдан хабардар ете тұрып, мұндай сұмдықтың алдын алуға көмектесулерін сұрап отырмыз. Күнделікті ұл қыздарыңызды қадағалап жүріңіздер. Ешбір жерде еңбексіз оңай табыс жоқ. Кез келген оңай табыс табудың артында қылмыстық жауапкершілік және өкініш жиі кездесіп жатады. Сондықтан барлық жастарымызды қандай да шетелге жұмысқа бармас бұрын жеті рет өлшеп, бір рет кесуді, ал ата аналарға өз балаларына қырағы болуды сұраймын. Рахмет.